Ассалаумағалейкум, бауырлар. Біліп жүремінге жазылыңыздар. Біліп жүремінге жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Мысал ретінде пост салайын деп отырмын, хэштег не екен білесіздер, хэштегтің үстіне басқанда сол тематикада тақырыптар табылады. Так, осыны басамыз, бұлай басамыз, кішкене осылай. Жоқ, Инстаграм кішкене осылай қылдырады ғой енді. Так, дәлі басамыз, ештеме өзгертпейміз. Міне, осы жерде ең басы хэштег. Хэштег маған ұнайды жалпы, сол тематикада деген сияқты. Мысалы, осылай қойдым, хэштег қойғанда міндетті түрде бірінші осындай тор болу керек, қосылып жазу керек. Так, поделись етіп көрейік. Болды, қазір. Мен постымда шықты, болды. Енді дебала дегенде адамдар сол бірден 10 мыңнан асап пост бар. Мен сенбеймін, тіпті бұл миллионға да жақындайды. Так, дебала, міне, тек дебала туралы жаңалық, дебалаға қатысты. Немесе Ювентус десем, сол 165 мыңнан асады. Кете береміз. Пауло Дибала десем, мын әрине. Көріп отырсыздар, хэштег арқылы көптеген ол хэштег атақты ма, соны білуге болады. Мысалы, мына Дибала деген сөз өте атақты, себебі 10 мыңнан асады. Так, историяға қалай кіреді, қалай фото салады деген салмай-ақ қойын. Жалпы хэштег историяға да қоюға болады. Мен қойып жүрдім. Так, осы жерге бассамыз, Так, міне, хэштег дегенді көріп отырсыздар. Хэштегке басамыз. Бұл жерде сіз маңызды емес, тор басу, тек қана сөзің өзің жазылсаңыз болғаны. Стористе тек қана бір хэштег қосуға болады. Яғни тағы екінші хэштег қоса алмайсыз, не басаңыз, осы. Болды. Хэштег қосқаннан кейін қазір көреміз. Ваша историяға басамыз. Мықты ойыншы деген мүлде атақты емес, себебі бір ғана пост екен, оны қарамай қойын. Жалпы көруге болады, қай хэштег атақты, қай хэштег өте аз пайдаланады. Себебі мынаны екі адам пайдаланған деген, мен сосын тағы бір бауырым. Енді қазақ сөз болғаннан кейін аз содан болар. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен, біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписация етіп, және историялар көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады. Подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Постке Асан төменгі пробел Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Instagram арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін, бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.